Солтүстік Қазақстан облысында көше аттарын ауыстыруға қатысты жұмыстар жүріп жатыр. Қалалық мәслихат депутаттары қоғамдық тыңдау өткізіп, Петропавлдағы Солнечный шағын ауданының жаңа үш көшесіне Ғалым Алдыбаев, Ислам Зікібаев, Алексей Щербаковтардан есімін беруді ұсынды. Ал қаладағы Явлинская тасжолын Қожаберген жырау атына, Пята Сена көшесін допты хоккейден спорт шебері Қазыбек Байболов атына ауыстыру жайында мәселе қозғалды. Жиында қала тұрғыны Равиль Рязапов Петропавлдағы көше аттарының ауыстырылуына қарсы шықты. Что происходит в городе? Скажите, пожалуйста. Одни казахские наименования. До этого город имеет свою историю. Вы понимаете, 250-300 лет. Подождите. Вот надевает аксакал, появился в городе, и он говорит, почему улица Лесная, почему там такая Кашукова, почему вот это. Давайте переименуем в казахские наименования. Весь разговор. Ал енді оны оған көрсетіп, осыған байланысты, мінекей қазір мінекей жәмәләттер дегені, менің ашуымды келтіріп айтқаным сол мәселе, ол бас киімде емес, бас киімнің астында не бар, соған байланысты. Қалалық мәслихаттың отырысына келіп, көше аттарының ауыстырылуына қарсы пікір айтқандардың ішінде мектеп оқушылары да болды. Нашу историю нужно помнить. Те, кто не помнит свою историю, совершают огромные ошибки. Если вам не нравится пример с Нурсултаном Абишевичем Назарбаевым, давайте переведем пример в Москву. Центр Москвы остается исторически верным. Все исторические названия улиц сохранены. А новые названия, да, они присуждаются комитетом по названиям улиц, и они новые, и они никак не обсуждаются. Но центр, который остается историческим, так и остается. Почему мы не можем сделать так же? Почему мы не можем прислушаться к нашему президенту? Петропавл тұрғыны Болат Сағындықов 25 жылда көше атауларын қазақшалай алмау жалтақтықтан дейді. Ал кәмелет жасқа толмаған оқушыларды саяси істерге араластыру дұрыс емес деп санайды. Балалар емес, оны үлкендердің ісі бұл. Бірақ меған түсініксіз кім оны әкелді? Қандай мақсатпен әкелді? Ол балалардың міндеті қандай еді келгенде? Не айтпақшы еді олар? Бұл біздің кешегі тыңдаудағы тақырыпқа олардың ешқандай қатысы жоқ. Қоғамдық тыңдауда қаралған сұрақтар республикалық аномастикалық комиссияның қарауына жіберілетін болды. При положительном заключении республиканской аномастической комиссии уже будет вынесено постановление акимата и решение маслихата о переименовании данных улиц города. Жалпы қалалық әкімдіктің жұмыс тобы 11 көшенің атын ауыстыруға қатысты өтініш қараған. Оның 5-еуін ғана қалалық мәслихатқа жіберіп отыр. Ал қалған 6-ауына қатысты көше аттарын бұрынғыша қалдырып, ауыстырмау жайында шешім қабылдаған. Нұргүл Алина, Азаттық ТВ.